Келіңіздер күтемін концертіме. Жұрт сіздер ғой, білетін жырән құнын. Әлияның ауылына жаңандермен қуантуға келуде қуандығын деп қуандық рахым Ақтөбе өңірін ән сапармен аралап жүр. Тығыз кестесіне қарамастан Мөлдір Әуелбекова мен алда уақытта дуэт жазады. Айтылатын ән де дайын, Тоқтар Серіковтің сазды туындысы Мөлдір мен Қуандықтың орындауында жүректерге жол таппақ. Әзірге әннің қандай мазмұнда екені құпия сақталып отыр. Айта кетейік, Қуандықтың қасындағы Бикеш осымен үшінші мәрте ауысқалы отыр. Бірақ бұл өнердегі өзгерістер мен толықтырулар ғана. Ал жүк өмірде сері жігіт сезімге тұрақты болатын шығар деген ойдамыз. Айтпақшы ол, болашақ қалыңдығын білім беру саласынан көргісі келетінін айтқан еді. Кез келген жігіт, кез келген ер адам өзінің анасын қатты жақсы көргендіктен анасына ұқсайтын қызды кездестірсе жақсы болатын шығар. Жалпы мамандығын айтасыз ғой, енді қазақылығы, тәрбиелігі, ол имандылығы бөлек, ол міндетті түрде болатын дүние ғой. Бірақ болашақ жарымның Құдай қаласа ұстаздық қызметте болған қалаймын негізі. Орта салмақтағы әлем чемпионы қазақстандық Геннадий Головкин мен мексикалық Сауль Канело Альварестің айқасы 16 қыркүйек күні өтеді. Бұл жолы басқа оқиға. Қыркүйекте биг драма шоу болады. Менің мансабымдағы ең үздік қарсыласым осы деген ойдамын. Қыркүйекті күтіңіздер. Канелоға не деймін? Қыркүйекте кездескен жедет Головкин. Как ты побьешь Канело? Это самый большой бой. Самый большой бой для нас. Все хотят увидеть этот поединок. Я не знаю. У меня есть несколько идей. Я покажу тебе. Айта кетейік, 26 жастағы Канело кәсіпқой рингте 49 рет жеңіске жетіп, бір рет жеңілген және бір рет тең дәрежеде өнер көрсеткен. Ал 37 жастағы Головкин кәсіпқой бокста 37 рет жұдырықтасып, ешқашан жеңіліп көрмеген боксшы. 20 шілдеден бастап, «Мажоры» фильмі еліміздің барлық кинотеатрларында көрсетіле бастайды. Біздің елдің киноөндірушілері дайындаған кинокартина қандай мазмұнда болады екен деп жүрген киномандарға қысқаша ақпарат бере кетейік. Туғандарынан жоқшылық көрмей жалқы өскен үш достың басындағы хикая. Балалық шалалықтары оларды ерте сейдеді. Үлкен өмірдің сұрақтарына өздері жауап іздеп, істеген әрекеттеріне өкінеді. Тағдырдың соққысына қалай төтеп береді? Оларды кім жөнге салады? Алып қаланың үлкен мәселелерін өздері шешуге тырысқан актерлер Марсель Махмуди, Айым Сейдметова, Шерали және тағы да басқа таланттар. Оқиғаның қалай өрбейтінін көп замай барлығымыз бірге білетін боламыз. Камила, как я тебе завидую сейчас. Он не при делах, Марина.